Рамазан бұл ең ғажайып оқиға, хақтан хабар, Құран сөз бастаған ай. Миллиондаған жұлдыздардың ішінде жарқыраған күн сияқты. Рамазан бұл Алланың бір жыл ішіндегі ең үлкен жауқары. Ораза бұл сені Аллаға ең сүйікті ететін құлшылық. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлем адамдарды Аллаға ең жақын ететін оразадан артық құлшылықты білмеймін деген. Адамдардың сүйіктісіне айналған кісі қаншама қошеметке ие болады. Ал әлемдердің патшасы Алла Тағаламен оның періштелерінің сүйіктісіне айналған адам ше. Алла Тағала Рамазанның әр түнінде миллиондаған адамдарды тозақтан азат етеді. Сол миллиондардың ішінде сен де болуың тиіс. Қате кемшіліктеріңе қарамастан Раббың саған: «Әй пәленше, сен азаптан босатылдың» дегеннен артық сый болуы мүмкін бе? Рамазанда берген садақаның, намаздың, жасалған әр жақсылықтың, тіпті ұйқының да басқа ешқандай аймен теңгелмейтін берекесі бар. Себебі бұл айда сауаптар 700-ге, әр одан да көп еселенеді. Бұл айдағы сауаптың санын тіпті періштелер есептей алмайды. Өйткені оның сыйын Алла өзім беремін деген. Бірақ ниетің дұрыс болмаса, намаз жай жаттығу, ораза құрашығу болып қалады. Сондықтан намазды Алланың бұйрығы, жәннәттің кілті деп оқ. Ал оразаны салмақ тастау үшін емес, сауап жинау үшін ұста. Алла Тағала сенің ашығып, қиналғаныңды қалап тұрған жоқ. Алла сені тамақ пен судан тиылу арқылы өзіңді тәрбиелегеніңді қалайды. Рамазан бұл сенің асқазаныңның ашығуған емес. Бұл адамдардың көз, құлағы, тілі, қол аяғы да күнәлерден аулақ болу арқылы ораза ұсталатын ай. Сен намаз бастай алмай жүрсің бе? Онда сенің сәтің туды. Себебі сен жақсылыққа бір қадам жасасаң, Рамазан ары қарай сені қолыңнан жетектеп әкетеді. Аузы берік адамға сәресімен ауызашар дайындаған әйел дәм татқан барша адамның тұтқан оразасындай сауаптан үлесі болады. Мұқтаж туысқандарына қарайласқан адам екі есе сауап болады. Бірінші туыстық қатынасы үшін, екінші садақасы үшін. Ал бұл іс Рамазанда жасалғаны себепті қарымтасы қисапсыз болады. Жолың ашылғанын қалайсың ба? Онда Рамазанда садақа бер. Арманың орындалғанын қалайсың ба? Онда тілектер қабыл болатын ауызашар сәтінде Алладан сұра. Үйлі болғың келе ме? Онда
жақын жуықтарыңа, баспанасыздарға қарайлас. Перзентті болғын келе ме? Рамазанның түнінде намазға тұр. Қарыздан құтылғын келе ме? Бір жылдық ризығын жазылатын қадыр түні құлшылық жаса. Саған дейін миллиардтаған адам ораза тұтты. Сенен кейін де миллиондар тұта береді. Тек сен ұлы көштен қалып қойма. Әй иман келтіргендер, сендерден ілгергілерге парыз етілгендей, сендерге де ораза парыз етілді. Мүмкін Алланың жазасынан қорқып, сақтанарсыңдар.